Аңсар ақпарат талдау орталығының және Дін істері басқармасының ұйымдастыруымен болып жатқан осы жылдың үздік әдіскері байқауы өте тартысты, тамаша өтті. Бұл жерге біздің әріптестеріміз аудан-аудандардан, облыстың түкпір-түкпірінен келіп қатысты. Әлбетте, әрқайсысының өзінің бір озық тәжірибесі бар. Осы озық тәжірибелерін ортаға салып, барлығы бір-біріменен бөлісті деп ойлаймын. Бұлардың жалғыз даралап бір адам емес, барлығы да, әрқайсысы да үздік әдіскерге лайық адамдар. Осы себептен мен ойлаймын, енді осы жұмыс бұлай тоқтап қалмай, келесі жылдарда, одан келесі жылдарда жылдан жылға дамып, дамудың үстінде өткізілсе дейміз. Сонда біздер осы тамаша теологтар, тамаша осындай ақпараттық түсіндіру тобының мүшелерін дайындаған болар едік. Ұйымдастырушыларға, барша азаматтарға, қызмет етуші барлық жігіттерге алғысымыз шексіз, көптен көп рахмет айтамыз.